шаттыққа бөленіп тұрамыз біз деген әркездің ең қызық сәттерінен іздеген келіндер әзілдесейік сізбенен шынымен көңілді күнге не жетер мұңайып көрсінбейікші бекерден бекер көріндер қызықтаймыз жауына келіндер әрбір атқан таңды күліп қарсы аламыз көңілді біз қуаныштан ән саламыз Қайырлы кеш, қазақ елі! Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум. Әдеттегідей сіздермен бірге ереке мәке және мереке. Әдеттегідей мінеки Заратустра бэнд. Ереке мереке сендер білесіндер ме? Қазақстандағы ең қонақжай халық қайда екенін білесіндер ме? Қайда? Алматыда. Өйткені алматылықтар Алматыға келген кез келген адамды керемет күтіп алады ғой. Біле білсеңдер, ең қонақжай халық шымкенттіктер. Өйткені олар Алматыға келеді, алматылықтардың өздері күтіп алады ғой. Енді дұрыс қой. Айтып тұрмын ғой, алматылықтар ең қонақжай халық. Үйтіп айтқан жоқсың ғой сен. Енді қазіргі алматылықтар олар бұрынғы кім? Шымкенттіктер. Олай болса, біз бастаймыз. Эфирде Қазақстан! Қойметерге! Алматы 78-90 ефе 44 64 74 Дома дома Алла талдың етегіне сені көрдім Ақмаңдары ару қыз көрдің Жүрегіме шоқ салып ерітпедің Еркелеші ерге қыз Қос қайындай Нананай Нананасың ғой Нананасың ғой Нананай Еркелеші! Еркелеші! Ең алғашқы сезімсің, бақыт деп тапқаным Ең алғашқы өзіңсің, ақтала тапқаным Ең алғашқы сезімсің, бақыт деп тапқаным Ау, бірінші курста этюд жасадық дейді. Бірінші курста этюд дейді. Кешірім сұраймыз. А, білмегендерге айта кетейін, мен де білмеймін. О, мынау керемет, мынау керемет, қана. Мынау енді билеп көрсетесің ба енді? Қана. Қалай, қалай. Сұрғадай күмдірлеген күйге Бұл зат сізде қашан пайда болды?
көп болды пайда болған. Шамамен. Туғалы бері десеңші. Туғалы бері емес енді. Аха. Қашаннан енді. Шамамен қанша жыл болды? 10 жыл болды. 10 жыл болды. Есте сақтау қабілеті қанша? Менікі ма? Сіздікі. Сіздікі. 64 гигабайт. Жаман емес. Мықты, мықты. Мұнай ма үрбейді, сағаттар сығиды, минуттар жылжиды, жастық шақ өтеді. Мұнай ма үрбейді, сағаттар сығиды, минуттар жылжиды, жастық шақ өтеді. Мұнай ма үрбейді. Құрметті достар, келесі шығатын қонағымызды көп созып хабарлаудың қажет жоқ. Қызық Таймс сахнасында жай ғана Айқын. Айқын Төлепберген! Айқын Төлепберген! Ассалаумағалейкум, Айқын Төлепберген және сіздердің қошеметтеріңіз! Кеш жарық! Ассалаум қазақ елі! Көңіл күйіңіз қалай, қалай жеттіңіз? Көңіл күй жақсы, жақсы жеттік. Түрлеріңе қарасам бірдеңе бүлдірейін деп тұрсыңдар. Бүлдіреміз, бүлдіреміз. Бұл жолы сенің Ерке қыз атты әніңді, оның нақтырақ айтсақ әуенін бүлдірмекшіміз. Негізі осы Ерке қыз әні қандай жанрда айтылады? Қандай стилде? Ерке қыз әннің стилі негізі регги, бірақ ән айту несі, инструмент ойнағаны жақ, шығысқа жақын кішкене. Шығысқа жақын. Стилінде, ә. Ал егер дәл осы Ерке қыз ән басқа жанрларға, басқа стилге салып көрсек, қалай шырқалады екен? Негізі анда репетицияда айтып көрген кезде болды. Жақсы, жақсы ән кез келген жанрда болса да жақсы шырқалады деп ойлаймын. Енді құрметті достар, эксперимент. Ерке қыз әні әртүрлі жанрларда. Бірақ бастамас бұрын, барлығына түп нұсқасын еске салып кетейік қысқаша. Кеттік. Кеттік. Алатаудың етегіне сені көрдім, ақмаңдағы ару қыз көріп дедің, жүрегіме жоқсалды береттедің, еркелеші ерке қыз. Таған жаным сол жүрдің қайдыр алшы, жүрегіме махаббаттың отын салшы, мәңгі бақи жанымда бірге қалшы, еркелеші ерке қыз. Бір өзіңді қалан, алдидар бар айдым, отмап лаулап менден шара, айнұрымда аяла, болайыншы саяла, еркелеші ерке қыз. Бәрекелді. Ендеше біздің естуімізше, кез келген сенің әнің әскерде өте танымал екен. Көбінесе осындай строймен жүрген кезде, қатармен жүрген кезде осы әнді жиі айтады екен. Дәл қазір ендеше осы әнді маршқа салып көрейік. Ендеше тік тұр. Теңел. Ерке қыз әні орындайтын қатардағы жауынгер Айқын Төлепберген. Баста. Еркелеші ерке қыз, тау суындай тұнықсың, тамашасың ғой, тал бойыңа жарасқан қара шашың ғой, қос қайыңда жайғалсақ жарасасың ғой, еркелеші ерке қыз. Бір өзіңді қалаймын, ақ дидарлы арайдым, от болаулап мен де шарайым. Еркелеші ерке қыз.
Браво! Ура! Вольно. Жалғастырайық. Онда келесі кезекте регги, жай ғана реггиге салып көрейік. Я-я-я-я. Бастаймыз. Кеттік. Алла таудың етігін нәзіне көрдім, Ақмадалы аруыз көрдім, жүрегім жан салылылып ерітпедім, ергелеші ерге қақ-қақ-қақ-қақ. Тау суындай тұнықсың тамашасың бай, тал бойыңа жарасқан дара жашың бай, қос қай қақ-қақ-қақ-қақ, қайында жаразасың бай, ергелеші ерге қақ-қақ-қақ-қақ. Құрызыңды баламын, қандидарлы арайлы, оқ Браво! Керемет! Бұл стиле де керемет шырқала деген, ә? Қошемет деп қояқ қанеге? Келесі, бұлайша айтқанда, ауыр рок. Ну, барлығымыздың құлағымызға жағымды ән, дәл қазір рок стилінде қалай шығады екен? Айтық бірге. Кеттік! Кеттік! Алатаудың етегінен сені көрдім, Ақмаңдайлы ару қыз көріп дедің, жүрегіме шоқ салып еріттедің, еркелеші ерке қыз. Тау суындай тұнықсың тамашасың ғой, тал бойыңа жарасқан қара шашың ғой, осыға еңді жайқылсаң жарасасың ғой, еркелеші ерке қыз. Бір өзіңді қалаймын, ақдидарлы арайлап, от болып лаулап мен де жанай, ай нұрындай аялап, болайыншы саябақ, еркелеші ерке қыз. Мынау қалай болды? Осы стилді айту керек ол ма? Мынау қалай шықты енді, қалай? Көңілден шыға ма? Күшті екен. Тамағым бар көт. Жалғастырайық. Си, си. Енді келесі кезекті тоқтамай жалғастырамыз. Рэп стилінде. Кет. Алматы 78-90 FM 44-64 76 Тома, Тома. Алла талдың етегінен сені көрдім, Ақмаңдайлы ару қыз көріп едің, жүрегімді шоқ салып ерітпедің, еркелеші ерке қыз. Тау суындай тұнықсың тамашасың ғой, тал бойыңа жарасқан қара шашың ғой, қосқайыңды шайқалсақ жарасасың ғой, еркелеші ерке қыз. Бір өзіңді қалаймын, ардидарлы арайлым, от болып лаулап мен де жанайын, ай нұрындай аялап, болайыншы саябақ, еркелеші ерке қыз. Come on the bed, come on the bed. Let's go and come on the bed. Yeah. Қошеметтеріңіз. Бәз. Рэпке де жақсы келді. Рэпке де келіпті. Любой. Дәл қазір енді рэп те болды, рок та болды. Дәл қазір өте баяу стилде. Былайша айтқанда мидляк. Құшақтасып билейтін. Құшақтасып билейтін. Қой, құшақтасып қой. Айтса. Барлық еркек қыздарға арналады. 9-шы сынып қайдасыздар? Алла таудың етегінен сені көрдім, Ақмаңдайлы ару қыз көріп дедің, жүрегіме шоқ салып ерітпедің, еркелеші ерке қыз. Тау суындай тұнықсың тамашасың ғой, тал бойыңа жарасқан қара шашың ғой, қоспайыңдай жайқалсақ жарасасың ғой, еркелеші ерке қыз. Бір өзіңді қалаймын, ардидарлы арайлым, от болып лаулап мен де жанайық,
бәрі келді. Бұлай тіпті... Ыңғайсыз болып кетті, бірақ жақсы айтып жүрдім. Білмеймін. Шықты бір. Нұсқадан жақсырақ болып қалды ау деймін мынау. Құрметті тыңдармандар, сахнада Мұқағали Мақатаевтың мүшәйраларының жеңімпазы, нөмір 138-ші мектептің 9-шы сынып оқушысы Айқын Төлепберген. Тақпақ! Алатаудың етегінен сені көрдім. Ақ маңдайлы ару қыз, не деген көрікті едің? Жүрегіме от салып, еріппедің. Еркелеші, ерке қыз. Тау суындай тұнықсың, тамашасың ғой. Тал мойындай, жібектей қарашашың ғой. Қос қайыңдай. Нананай. Нананасың ғой. Нананасың ғой. Нанана. Құдай бол, нанана. Еркелеші. Ерке қыз. Еркелесей. Бір өзіңді қалаймын. Ақ дидарлы арайлым. От боп, лаулап, мен де жанайын. Еркелеші. Ерке қыз. А, еркелеш. Еркелеші! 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 Бәрі келді! Мен жылау жүрісті. Керемет, керемет өте. Әсерлі болып деп ойлаймын. Құшыметтеріңіз. Не деген актерлық шеберлік? Не деген жан-жақты әртіс? Әсіресе, нәнәнәй деген қалай. Шық кетті, шық кетті. Күшті. Жүректен шықты, жүректен. Жүректен әсіресе, нәнәнәйдің бәрі жүректен шығады. Естеріңіз болсын. Негізі, мінекей осымен шағын импровизациялық сайысымыз өз соңына жетті. Осы сізге ұсынылған жанрлардың ішіндегісі қайсы ұнады? Ең ұнаған осы соңғы сау деймін. Тақпақ. Тақпақ. Негізі бұлай концертті айтуға ыңғайлы ма? Концертті негізі сөйлеп, ән айтқан дұрыс қой, тақпақ. Бірақ арасында қосуға болатын шығар. Білмеймін. Сонымен құрметті достар, осы берілген нұсқалардағы Ерке қыз әнінің орындалуын мүмкін Айқынның болашақ концерттерінің бірінде көріп қаларсыздар. Ал дәл қазір Айқын өзінің керемет жаңа әнімен. Қарсы алыңыздар, Айқын Төлепберген, Қазықтайым сахнасында. Айқын Төлепберген, Қазықтайым бағдарламасында. Бізбен бірге болыңыздар.
еркінде болдым ғой көргімен не бағынышты әнім бұл саңғашы саңға жұрт алмашы тек маған арнашы бар тілегіңді үмітті жалғашы адасып қалмашы жоғалдып алмашы сен теле көрермендер, сахнада қазақтың дарынды ұлдары. Алашұлы тобы, қарсы алыңыздар! Қошеметтеріңе! Алашұлы, ассаламу алейкум! Қош келдіңіздер біздің бағдарламаға. Ендеше барлығымыз төрге шығыңыздар. Иә. Жайғасай. Көңілге қалай жігіттер? Керемет. Сіз сұрағал тіпті керемет маке. Мінекей мына жерде керемет акробатикалық іс-әрекеттерді көрсеттіңіздер. Бұған қанша жыл дайындалдыңыздар? Көп. Көп. Бізге енді шақырту былтыр келді. Қай кезге келді? Енді міне көрсеттіңіздер. Жаңа ғана аяқтарыңызды қойған орындыққа жұқсы болсын деп отырып алдым. Иә. Неге жаңа байқасаңыздар, мақсат мына жерде сальто атты. Әзімбек сальто атты. Бірақ Ұшқын жай ғана келді де. Тұра салып бұл аяғын қоясың. Жоқ, бұл постановканы қойған мен ғой. Автор. Автор ғой, автор қоюшы. Бұл оңай екен. Сен сальто атасың, сен орындықтан секіресің. Ең қиыны менікі болды дейсің ғой, ойлап тапқан мен. Негізі айта кететін нәрсе, Ұшқын керемет талантты композитор, көптеген телесериалдардың тіпті музыкасын жазған әндерді былай қойып, сондықтан ойнамаңдар Ұшқын мен. Иә. Yeah. Мүмкін бұл сальто атпаса да... Атқызып жібереді сальто. Yeah. Өлең жазып сальто атып жүрген жігіттердің бірі. Қошеметтеріңіз Алашұлы тобы. Рахмет. Ендеше жігіттер, бірден іске кірсейік. Білесіздер, Қызық Таймс бағдарламасының ең басты ерекшелігі әңгіме аз, іс-әрекет көп. Сондықтан дәл қазір сіздерге ұсынатын шағын ойынымыз бар. Оның аты мақал, мәтел, крокодил. Солай айтсақ та болады. Ендеше ойынның шарты бойынша мінекей дәл қазір екеуіңіз осы жерде отыра бересіздер. Ал мақсат болса, мына экранда көрсетілген мақалды іс-әрекетпен сіздерге жасыру керек. Сіздер экранға қарамауларыңыз керек. Сөйлемеуім керек. Сөйлемейсіз. Yeah. Кейін бірте-бірте кезек-кезек орын ауысып көрсете береміз. Келістік қой? Жақсы келді. Негізі білуімше сіздер Жүргеновті бітірдіңіздер, иә? Өнер академиясы актерлік мамандыққа бітірдік. Актерлік мамандықты бітіріпті мәкең. Әзекең, үшеуміз бізді сөйлеп бітірдік. Ой, онда. Бірінші курста этюд жасадық. Ау. Бірінші курста этюд жасадық дейді. Бірінші курста этюд дейді. Кешірім сұраймыз. А, білмегендерге айта кетейін, мен де білмеймін. Ендеше берілген тапсырманы оңайлықпен орындайсыздар. Күмән жоқ. Кеттік. Қошеметтеріңізбен бастаймыз. Кеттік. Ал, мәке сәттілік. Бәрекелді, ендеше
Мақсаттың орындауында алғашқы мақал. Кеттік. Ал, мына мақал. Тұңдың ба? Махаббат отандыстық. Жоба кеп қалды. Отан отандыстық. Отан отандыстық. Тамаша, әрмен қарай жалғастырамыз. Ал. Жылы-жылы сөйлесек. Бәрі келді. Келесі. Ал. Ұялмаған әнші болды. Жүргізуші? Жүргізуші? Тіл? Тілмен жақ. Тағы да көрсетші. Тілін күшті кесе. Бір күйген үрлеп шеді. Тағы бір көрсетті алып шеді. Соңғы. Жақсы көрсетті соңғысын. Тіл көз. Мұнау қандай түс? Қызыл түс қой? Енді көрсетті тұр. Қызыл тіл. Енді? Қызыл тілім сайра. Жұмбақ кетті ол жұмбақ. Мен ән жазбатын дәл қазір. Қызыл тіл. Осай қызыл тіл. Менің алды қызыл тіл. Өнер алды қызыл тіл. Өнер алды қызыл тіл. Кетті қарай. Келесі. Ал. Бәрі тілге байланысты. Тіл тас жармаса бас жарады. Браво! Келесі. Жігіт. Сөйлеуге ма? Жігіт екі сөйлемейді. Асып-асып. Ашин сөйлем айта салды ол, жігіт екі сөйлемейді. Жігіттің екі сөйлеген өлген. Бәрекелді! Бәрекелді. Жалғастырайық. Өлгенді күшті көлдір. Маған жігітке жет өнерді аз. Бәрекелді. Қалай түсінеді бір-біріні. Ендіше Мәкенге мазаға қошеметтеп қойыңыздар, құрмет достар. Енді ауысатын кезек. Ұшқын көрсет. Кеттік. Кеттік. Кеттік, ал. Шекен өнерім көрейік. Парақтау. Кітап. Ауыз бен жыбырла туға болмайды. Кітап. Оқу білім бұлағы. Білім өмір шырағы. Білім өмір шырағы. Бәрекелді. Енді өнер шырағы. Енді синоним десек те болады. Өнер мен өмір синоним, иә. Жалғастырамыз. Кеттік. Мынау оп-оңай енді. Ағасы бардың жағасы бар. Ағасы бардың жағасы бар. Бәрекелді. Екінші бөлігін көрсетсе енді. Әнесі бардың тынысы бар. Әрмен қарай. Қыранның көзі. Қарға қарған шықмайды. Қарға қарғаның көзін шықмайды. Тота бізде қарға бірді. 2005-тен бері достар ба? Жоқ, күстерің қарға ұлттыр ба? Кәсімдер. Кәні? Тамақты өзің жеме, көппен бөлісіп же. Сараңдық, кер болмайды. Негізі сол мағынан да, бірақ... Иә. Қалай еді? Бір ұғымды көрсетіп жүрсей. Ұйқастырып жүресіз сай. Мынау мақалды естіп. Өле жегенше, бөле же. Мәні! Бәрі келді! Мәні! Подсказкасыз тауып жатыр. Мау қиындау екен. Сөз бе сөз көрсетейік. Іш ауырса. Іш ауырса. Жоқ, іштің синонимі? Қарын. Қарын ашқан. Қарын ашқан тығылып, қашып, ұрлап. Жоқ. Ұрлап. Қарын ашқан қазанға қара ұлыйды. Қазандағы. Бәрі келді. Қарын ашқан қазанға қара. Ұлыйды деген. Келесі. Тілді кес. Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ. Мұй.
Бас ойлай. Сайра. Бас мый. Ойлау. Тіл. Бас ауырса? Басқа бәле тілден. Бәрекелді. Аусамыз. Ендіше ұшқылға қошыметеріңіз. Қошыметі қойыңыздар. Шекел, жарай. Әзімбектің кезегі. Ой, опыңай. Білім әлі ине мен құдық қазғандай. Еңбек етсең ерінбей тояды қарын тілемей. Бәрі келді. Келесі. Пышақтың жүзі. Кесіп кетті. Пышақ тілгеспек. Тілгеспек болса да. Пышақтың жүзі. Өткір. Өтпес пышақ қол кесер. Бәрі келді. Браво. Сен әдіне мақыл жағансың. Ал. Сальто дейсіндер сендер. Кен. Жаңбыр көркі, жаңбыр жауса. Жаңбыр мен жер көгірер, бата мен ел көгірер. Жаңбыр басқа-басқа болды бұл кісі. Қар. Қалауын тапсаң қар жанар. Бәрі келді. Келесі. О, мұнау керемет, мұнау керемет, қаны. Интриген. Мұнан енді билеп көрсетесің ба енді. Қаны. Қалай, қалай, қалай. Жүзіп келе жатсың. Ой, бай, анау қалай. Не жүзіп келе жатыр? Үйрек. Аха. А, сасқан үйрек артымен жүрді. Сасқан үйрек. Тамаша. Ары қарай жүзбеді ме? Ендеше қошеметтеріңіз. Әзімбек. Құрмет достар. Бізде қонақта болған алашұлы тобы қошеметтеріңіз. Рахмет. Ендеше талантты ұлдарыңыз алашұлы тобының орындауында гиккаяны. Қарсы алыңыз.
Достар, Қазақ Таймс жалғасуда. Ендеше достар, дәл қазір сахнада біздің еліміздегі керемет хитмейкерлердің бірі жұмбақтап айтып көрейік. Құрметті достар, әні тойдан қалмайды, аспаннан жұлдыз санайды. Ол кім? Абай. Дұрыс, Абай Бегей. Қарсы алыңыздар. Ассалаумағалейкум аға, қош келдіңіз, ендеше көрілетіңіз. Бірден креслаға жайғасыңыз. Шапалақтарыңызбен. Абеке, қалайсыз? Жақсы. Денсаулығыңыз қалай, қалай жеттіңіз? Шүкір, бәрі жақсы. Жаңа жылыңызбен. Рахмет өздеріңізге. Сізді көргеніңізге қуаныштымыз. Рахмет. Асы ше? Мен де қуаныштымын. Рахмет. Шапалақтарыңыз. Негіз айта кететін нәрсе, біздің Абай ағамыздың әрбір сөзі хит. Әрбір шыққан сөзі хит. Аузынан шыққан сөз жарат бірден. Иә. Yeah. Соны дәл қазір барлығымыз дәлелдейміз, әрине экранның көмегімен. Дәл қазір Абай аға сізге
белгілі бір ұғым жайлы сұрақтар қоямыз, сіз жай ғана оған жауап бересіз. Келістік пе? Алдымен экранға қарап алыңыз, мына ұғым жайлы. Бірақ басты шарт әңгіме барысында осы сөз аталмау керек. Бұл ұғымның атауы аталмау керек. Мына сөз аталмау керек. Иә. Басқа бір жанама сөзбен келтіріп айтып кете бересіз. Ендеше, қошеметтеріңізбен бастаймыз. Бастайық. Сонымен құрметті достар, дәл қазір біз мына ұғым жайлы Абай ағамызбен әңгіме қозғамақшымыз. Ендеше алғашқы сұрақ. Дәл қазір осы зат бізде бар ма? Үшеуімізде. Бар бізде. Мына үшеуімізде де бар ғой. Үшеуімізде де бар. Сапасы қандай оның? Сапасы өте жақсы. Тамаша. Тамаша. Ал онсыз өмір сүре аламыз ба? Өмір сүруге болады, бірақ бізге керек. Дұрыс. Бірақ өмір сүруге болады негіз, онсыз да. Онсыз да болады, бірақ керек. Бұл зат сізде қашан пайда болды? Көп болды пайда болған. Шамамен. Туғалы бере десеңші. Туғалы бере ме сенде? Аха. Қашаннан енді? Шамамен қанша жыл болды? 10 жыл болды. 10 жыл болды. Ай қандай сыпай ғой ағамыз, ә? Скромный ғой. Жалпы адам баласы оны қалай өлесе, жиі қолдана ма? Жиі қолданады. Мысалы, 20 күніне 24 сағат, 24 сағаттың ішінде сіз қанша сағат қолданасыз? 10 сағат пайдалана. 10. Ал қалған 10 сағаты? Қалған 10 сағат өшіріп қоямын. Өшіріп қоясыз, дұрыс. Бәрекелді. Ал осы заты жоқ достарыңыз бар ма? Немесе таныстарыңыз? Ондай достарым да жоқ, қазіргі кезде бәрінде бар деп ойлаймын. Бәрекелді. Ал дәл осы ұғымды сіз біреуге сатқан, немесе біреуден сыйлыққа алған кездеріңіз болды ма? Кезінде сатқан кезім болды. Аха. Сыйлыққа алған кезімде болды. Мысалы, қаншаға саттыңыз? Ол кезде енді ауылда жүргенде шамамен ана баяғы бір шығып атқан кездерінде алып сатып жүрдік, ол кездерде енді бір азғантай ақшаға. Енді шамамен бағасы? Шамамен бір 15 мың теңге шығар. Жақсы. Абеке, негізі бұл зат сізге қалай келді? Қайдан келді? Бұл маған, мен өзім сатып алдым. Қаншаға сатып алдыңыз? Мен бір жылына 2 алатын шығармын. Негізі қай жерден аласыз негізі? Осындай зат қай жерде сатылады көбінесе? Бұл енді магазиндерде болады. Өзіңіз қай жерден алдыңыз? Мен сумнан алдым. Бәрекелді. Енді жалпы егер де бұл зат кенеттен істемей қалса не істейсіз? Кенеттен істемей қалса, онда ешкіммен сөйлесе алмай қаласың. Ол да дұрыс. Ол да дұрыс негізі. Негізі бұл пайдалы зат па? Бұл негізінде пайдалы емес деп істеймін, жаңағы адамға сондай зиян деп. Түсінікті. Егер осы заты жоқ адамдарды кездестірсеңіз, қандай ойда боласыз? Жоқ адамдарды кездестірмедім. Жоқ адам жоқ шығар негізі. Бәрінде бар деп ойлаймын. Болады, жоқ адам жоқ, иә. Ал жалпы қалай ойлайсыз? Түсі қандай? Сізде қандай? Қандай түсі болуы мүмкін? Көбінесе. Иә. Енді түсі әртүрлі болады, ақ болады. Аха. Көк болады, қара болады. Қара болады. Тез ойлана ма, кейде зависятта ойланбай қалатын кездер болып қала ма? Баяу. Кейде көп ойланып кететін кездер болады. Аха. Енді кезінде Nokia болды, ол да енді әр телефонның өзі бір қуып кетеді кездері болады. Әр осындай ұғымның қуып кететін кездері болады, иә. Оның бір ерекше күтімі бар ма осы заттың? Негізі ұқыпты ұстасаң, ұстаған жақсы ғой, негізі түсіріп алмай жаңағы. Түсіріп алғаннан құдай сақтасын, иә. Түсіріп алған кездері болды ма не? Түсіріп алған кездері болды. Қай жерге түсіріп алдыңыз? Банкоматта тұрып, мына құлағыма қыстырып, сөйлестіріп түсіріп алғанмын. Негізі есте сақтау қабілеті қанша? Менікі ма?
Сіздікі? Сіздікі. 64 гигабайт. Жаман емес. Мықты, мықты. Мықты, мықты. Қандай бұйрықты тез қабылдайды? Қалаған адам соқса да қабылдай береді. Қабылдай береді. Негізі өзіңіздікін жақсы санайсыз ба? Осы затты. Әлде біреуде мықтырағы бар ма? Қазірге мықтылары жоқ, енді қазір соңғы жақсысы осы. Осы. Ең жақсысын алдыңыз. Мүмкін біреуді кімін ауыстырғыңыз келетін шығар? Жоқ, ауыстырмаймын. Ұнайды ма өзіңіздікі? Әркімдікі өзіне ай көрінер, көзіне дейсіз ғой. Өзіме ұнайды. Негізі осы заттың өзіңізді қатты таңғалдырған кезі болды ма? Таңғалдырған кезі болған жоқ, енді кәдімгідей пайдаланамыз. Бір ұнаған жерлері болды ма, таңғалдырмаса да? О, мына жер жақсы екен деп айтатындай. Мысалы, қайсысы? Мысалы, Bluetooth бар. Бұл ұғымның Bluetooth бар. Сізде Bluetooth бар ма демек? Негізі оны қалай пайдаланасыз? Қалай пайдаланасыз? Қандай мақсатта пайдаланасыз? Телефонды ма? Осы ұғымды. Бірдеңе білдіріп отырған сияқты мен негізінде. Жоқ, жоқ, жоқ. Басқа жазу сияқты. Қарасаңызшы, қарасаңызшы. Дәл осы ұғым жайлы. Бұны мысалға бір жерден музыка көшіріп алатын кезде, Bluetooth-пен пайдалансаң жақсы негізінде. Музыка көшіріп алғанға ғана пайдалы. Тағы қандай мақсатта қолданасыз енді оны? Мысалға видео болсын, фото бірдеңелер болса, сонымен кейде көшіріп аламын. Бәрекелді. Бәрекелді. Ал енді қалай өзіңіздің ойыңызша жұмыс жасау мерзімі қанша жылға жетеді? Менің ойымша бір екі жылда істеуге болады. Одан кейін? Одан кейін мүмкін басқасын істеу керек шығар. Жаңасын сатып алуға болады. Енді ол өзінің жаңағы тоқ беру күш қуаты жеткенше істеуге болады деп ойлаймын. Қошеметтеріңіз. Негізі оны қалай, мына осы затты қалай қоректендіресіз? Бұны қоректендіргенде тоққа қоясыз. Қанша уақытқа? Қанша уақытқа? Мысалға түнде жатардың алдында қосып қойсам. Азанға дейін. Жақсы бола ма? Сіздікі қандай, тонкий зарядка ма? Менің тонкий емес. Қандай? Самсунгтікі кәдімгі. Бәрекелді. Сіз онымен мақтанасыз ба осы бұйыммен? Жоқ, мақтанмаймын. Неге мақтанбайсыз? Енді ол мақтанатын сат емес деп ойлаймын. Күнделікті пайдаланып жүрген нәрсе болғаннан кейін. Несін мақтанамын дейсіз ғой? Бірақ мақтанатын жері бар. Фотоға түсіргенде, былай видеоға түсірген кезде әдемі түсіреді. Бәрекелді. Негізі Абай аға, сіз алдандыңыз. Бағанадан бері біз ұялы телефон емес, мына ұғым жайлы әңгімелестік. Қошеметтеріңіз құрметтесі, қызықтаймыз ба алданған Абай беге. Иә, байқасаңыздар, Абекеңнің, қорта келсек, Абекеңнің миы 64 гигабайт екен. Мен ойымша одан да көп. Тағы қандай ақпарат? Тағы да, о, екі жылдан кейін жаңа шықса ауыстырамын деген бе? Ауыстырамын деген, да, ағам. Иә. Одан кейін жатар кезде зарядқа қойып қояды екен. Қошеметтеріңіз. Және де естеріңізде болсын, ауыл жерде жүрсеңіздер, ең арзаны 15 мың теңге тұрады екен. Сосын оны Цумнан белгілі бір тиын тебенге алуға болады екен. Бұның барлығы әзіл әрине. Қысқасы, құрметті достар, ұялы телефондарыңызды қойып, жиірек миларыңызбен қолданыңыздар. Абай беге қызықтаймыз, жалғастырамыз осы.
мұлайма үрбейбе, мұлайма үрбейбе, мұлайма үрбейбе, мұлайма үрбейбе, мұлайма үрбейбе, мұлайма үрбейбе, мұлайма үрбейбе. Сағаттар сырғиды, минуттар жылжиды, жастық шақ өтеді, мұлайма үрбейбе. Сағаттар сырғиды, минуттар жылжиды, жастық шақ өтеді, мұлайма үрбейбе. Екеумізді сүю деген қиын екен.
Ереке, мереке, бағдарламаның соңында мақтанып қояйын. Мақтан. Мен қазір менталды арифметикаға барып жүрмін. Е? Үйреніп алдым. Онда тексерей. Аха. 3865-ке 4227-ні қос. Одан 865-ті тапсыда. Аха. Оны 2446-ға бөл. Бөлдім. Оған 1811-ге қос. Қостым. Одан кейін оны алда 23-ке көбейт. Көбейттім. Көбейттің ба? Иә. Yeah. Молодец. Түсінбедім. Нәтижесі қандай? Тесе бермеші енді, бір ағай болды ғой бар жүргенімен. Құрметті көрермендер, сіздерге ең оңай арифметика. Бүгінгі күнге 7 күнді қосып, оған тағы 18 сағатты қосып, оған тағы 30 минутты қосыңыздар. Сол кезде жауабында 100 десетін боламыз. Келесі кездескенше. Сау болыңыздар. Келесі аптада Хабар арнасында дәл осы сахнада сіздерді күтетін боламыз.